Ағылшын тіліндегі дұрыс сұрақ қойып үйренудің оңай жолын үйреніп алайық. Ол үшін бізге саусақтардың көмегі қажет болады. Бірінші бас бармаққа WH сұраулы сөздерін орнатамыз. WH сұраулы сөздеріне when, who, where, what, how often, how much тағы да басқа сұраулы сөздерін жатқызамыз. Екінші саусаққа көмекші етістіктерді орнатамыз. Көмекші етістіктерге do, does, did, have, has, модальды етістіктер can, may, should етістіктер жатады. Ал одан кейін бастауышты орнатамыз. Бастауыш кім не деген сұраққа жауап береді. Бастауыштан кейін негізгі етістікті орнатамыз. Негізгі етістіктер run, read, say, live және тағы да басқа. Ал қалған сөздерді ең кішкентай саусаққа орнатамыз. Мысалы, what do you like? Сен нені ұнатасың? What, WH сұраулы сөзі, do көмекші етістік, you бастауыш, like негізгі етістік. Келесі мысал, where does she live? Where does she live? Ол қайда тұрады? Бастауыш көмекші етістікпен негізгі етістіктің ортасында орналасады. Келесі мысал, what did my mom buy yesterday? Менің анам кеше не сатып алды? Why has he taken my phone? Ол менің телефонымды неге алды? Has көмекші етістік болса, taken негізгі етістік. Taken, take етістігінің үшінші формасы, бұл сөйлем present perfect шағында тұр. Яғни біз WH сұраулы сөзін, көмекші етістікті, бастауышты, негізгі етістікті тауып алғаннан кейін қалған сөздерді соңына жібереміз. Ал төбе етістігін қолданып сұраулы сөйлем құрап көрейік. Is she a teacher? Мұнда is көмекші етістік, she бастауыш, ал a teacher қалған сөйлем мүшелеріне жатады, себебі мұнда негізгі етістік болмайды. What is your favorite sport? Сенің жақсы көретін спортың қандай? What, WH question word, is көмекші етістік, your favorite спортты соңына жібереміз. Мұнда да негізгі етістік жоқ. Where are you from? Сен қай жақтансың? Яғни, төбе етістігі арқылы сұрақ қойылатын болса, онда негізгі етістік қатыспайды дедік. Яғни, төбе етістігімен іс-әрекет қатар жүрмейді. Мысалы, I am read a book деп айту қате. I read a book деп айту керекпіз. Present continuous шағында сұрақ қойған кезде негізгі етістік қатысады. Мысалы, is she reading a book? Ол кітап оқып отыр ма? Is көмекші етістік, she бастауыш, reading негізгі етістік болады. Сабақ түсінікті деп ойлаймын. Келесі сабақты жіберіп алмаңыздар.